Бүгін мемлекет басшысы Тәжікстан мәжілісінің төрағасы Рустами Эмомалиді қабылдады. Кездесуде Қазақстан президенті қазақ-тәжік ынтымақтастығының оң қарқынын атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Тәжікстанға ресми сапарының қорытындылары бойынша қол жеткізілген келісімдер екіжақты байланысты кешенді түрде нығайтудың басты бағдары болатынын айтты. Қазір екі ел үкіметтері белсенді жұмыс істеп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонға жүрек жарды сәлемін жолдап, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы мен Шанхай ынтымақтастық ұйымының жуырда Душанбеде өткен саммиттерін сапалы ұйымдастырған үшін шынайы алғысын білдірді.